Президент өз жолдауында азаптауға байланысты қылмыстарды тергеу ісінде жүйелі ұстаным болуы маңызды екенін айтып, бұл құзыретті бас прокуратураға міндеттеген еді. Бір жыл ішінде құқық қорғау органдары қылмыстық қудалау орындарында бақылауды күшейтті. Мәселен, Жетісу облысындағы уақытша қамау изоляторларына 900-ден астам бейнекамера орнатылып, тергеу бөлмелеріне әйнекті есіктер қойылды. Бұл тергеу барысында ашықтықты қамтамасыз етеді, ал азаматтарды азаптауға жол берген қызметкерлерге жаза күшейтіліп, мекеме басшысы бірден қызметінен босатылады. Жетісу облыстық прокуратурасы құқық қорғау органдарының басшыларымен алқалы жиын өткізіп, осы бағыттағы жұмыстарды пысықтады. Құқық қорғау органдарына жеткізілген адам тұлғаларды, күдіктілерді ол сол қай жерден бастап ұстайды, және де мына тергеушіге немесе тергеуге жеткізгенге дейін ол бейне бақылау жүргізу қажет. Ол сол бағанағы нұсқаулықта көрсетілген.